Ілияс Жансүгіров қазақ әдебиетінің аса ірі тұлғасы. Ол ұлттық поэзияны жаңа белеске көтерген ақын. Құлагер поэмасы ақан серімен оның тұлпары арқылы ұлттық мұң мен әділетсіздікті суреттеген шоқтығы биік туынды. Кең байтақ қазақ даласы, бұл далада еркіндік пен өрлік қатар өрілген, сол даланың бір шеті Көкшетау. Ақмола облысындағы Қаскөлдің маңында Ақан Қорамсаулы ақан сері дүниеге келіп өмір сүрген. Ол елге танымал ақын, сазгер, сал сері, өнерімен де, өмірімен де дара тұлға. Ақанның жан серігі құлагер еді. Құлагер желмен жарысқан, бұлтпен шапқан сәйгүлік, қазақ даласының мақтаны, ақан жүрегінің иесі. 1876 жылы Бай Сағынайдың асы болады. Бұл той, бұл үлкен, ел ішіндегі ең ірі бәйге. Бүкіл арқардан жүйріктер жиналады. Ақан да сол құлагерін ертіп осы бәйгеге аттанды. Бәйге басталды, дала дүбірге толды. Жүздеген тұлпар шабысқа түсті. Көп ұзамай құлагер алға шықты. Оның шабысы найзағайдай, екпіні дауылдай, жеңіс оған қарай келе жатқан еді. Бірақ қызғаныш пен күншілдік құлагердің жолын кесті. Бәйгеде жеңілетінін сезген байдың атамсыған атбегісі Батыраш қасындағылармен бірігіп құлагерге қастандық жасайды. Таспен ұрып, садақпен тартып, тұлпарды мерт қылады. Құлагер құлады, тұлпарды бір үзіліп, даланы үнсіздік басты. Құлагер өліп жатты, ақан жоқтап жатты. Бұл тек бір тұлпардың өлімі емес еді. Бұл әділеттің, сұлулықтың, еркін рухтың жаншуы еді. Ақанның жоқтауы бүтін бір ұлттың зарында естілді. Ол жылаған жоқ, жүрегі жылады. Ол айтқан жоқ, ел айтты. Құлагер, сен жай ат емес едің, сен қазақтың мұңы едің.